Сәлеметсіз бе, оқушылар? Қазақ тіл сабағын бастаймыз. 26 жаттығу, мәтінді оқы. Ерте ағашты тұрмыспен, ертеде ағашты тұрмыспен шаруашылыққа жарамдылығына қарай отындық. Кәделік ағаш деп екі топқа бөлген. Шеберлер ағаштан әртүрлі бұйымдар жасап, кәдеге жаратқан. Ағашты кескен кезде сүрегіндегі шеңберлердің санына қарап, жасын анықтайды. Олар жасына қарай мынадай түрлерге бөлінеді. Балғын, жас, толық өсіп жетілмеген, толық өсіп жетілген, көп тұрып қалған ағаштар. Балғын, жас ағаштарды кесуге қазақтар өктей соласы деп тыйым салады. Кәрі қураған ағаштар ғана кесіледі. Мұндай ағаштар отынға пайдаланылады. Шаңырақ кітабынан. Сұрақтарға жауап бер. Неліктен ағаштар отындық кәделік болып бөлінеді? Ағашты тұрмыс пен шаруашылыққа жарамдылығына қарай отындық кәделік ағашты екі топқа бөлген. Ағаштың жасына қарай қандай түрлері бар? Олар жасына қарай мынадай түрлерге бөлінеді. Балғын, жас, толық өсіп жетілмеген, толық өсіп жетілген, көп тұрып қалған ағаштар. Жас ағашты неге кесуге болмайды? Балғын жас ағаштарды кесуге қазақтар өте соласы деп тыйым салады. Отындық отқа жарайды. От боларлық ағаш. Кәделік кәдеге іске жарайды. Ағаш сүрек сабақтың қабықтан кейінгі едәуір бөлігін алып жатқан қабық пен өзектің арасындағы қалың қабаты. Балғын әлі өсіп жетілмеген балауса жас сүйкімді нәзік. 27-ші жаттығу берілген сөздерден толық сөзді жасап жаз. Балалық, балақай, балалы, сыйлық, сыйлы, сыйлау. Шығармашылық үзіліс 23-ші 28-ші жаттығу ойланды. Суреттегі адамдардың жасына қарай ағаш түрлері. Сәйкес табамыз. Бірінші ағаш ол балаға сәйкес келеді. Ал ортадағы ағаштың түбірі балақайға келеді, ал көп түбірі түбірлік сақиналары бары үлкен балаға келеді. 29-ші жаттығу сұрақтарға жауап жаз. Күн мен түн теңелетін кез 22-ші наурыз. Ең ұзақ күн қашан болады? 22-ші маусым. Ең ұзақ түн қашан болады? 22-ші желтоқсан. 365 күн неше жылға тең? 1 жылға тең. Сабамыз аяқталды. Сау болыңыздар.